Жыл сайын қазақстандықтар қаржы пирамидасын құрған адамдарға миллиардтаған теңгені өз қолымен жинап беретін үшін. Алданғандар соңынан зар еңірегендер жетерлік. Оның үстіне заңсыз ұйымдарға берген ақша кері қайтпайды. Бірақ осындай ушыққан жағдайға қарамастан қаржы пирамидасының дәурені әлі жүріп тұр. Елде жыл сайын 100-ге жуық ашылады екен. Ал заң бұларға қалай мүмкіндік беріп қойды? Азаматтар неге алдана береді? Толығырақ әріптесін тарқатсын. Жалпы 2024 жылдың 6 айында департамент өндірісінде қаржылық пирамида құру және басқару дерегімен 3 қылмыстық іс анықталған. Бірі өндіріспен аяқталған, екіншісі өндірісте. Президенттің тапсырмасына сәйкес көлеңкелі экономика деңгейін төмендету, заңсыз жолмен табылған мүлікті қайтару бойынша жұмыстар атқарылуда. Жалпы елімізде 2022 жылы 892 адам қаржылық пирамиданың құрбаны болса, 2023 жылдың 9 айы жәбірленушілер саны 2079 адамды құраған. Жалпы бұл бағыт департаменттің басты бағыт ретінде бекітілген. Аталған бағытта осы жылдың 6 айында 3 қылмыстық іс тіркеліп қозғалған. Оның біреуі өндіріспен аяқталып, екеуі өндірісте қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Ал өткен жылы 5 іс қылмыс қозғалған. Тергеу нәтижесімен 4 іс өндіріспен аяқталған, ал бір іс Алматы қаласына жолданған. Екі іс бойынша бүгінгі таңда сот үкімдері өз күшіне енген. Атап айтқанда Ақүй Арман қаржылық пирамидасының басшысы 5 жылға мерзімге бас бостандығынан айырылған. Одан бөлек ГАП қаржылық пирамидасының басшысы сот үкімімен 6 жыл 8 айға мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. Осы қаржылық пирамидалар бойынша салымшылар санын зерттеп шыққанбыз. Оның ішінде 2023 жылы 960 салымшы болса, 2024 жылы 690 бүгінгі таңда. Залал көлемі 2023 жылы 720 миллион теңге болса, 2024 жылы 432 миллион теңге құрайды. Біздің жұмыс тек қана қаржы пирамидасының салдарымен күрес, яғни қылмыс қозғап, кінәлі тұлғаны жауапкершілікке тарту ғана емес, одан бөлек бізбен атқарылған жұмыс бұл олардың алдын алу және болдырмау, орысша айтқанда пенальти превентивный мер. Қазіргі интернет дамыған заманда әртүрлі заңсыз сайттар және парақшалар пайда болды. Әлеуметтік желілерде өздеріңіз білетіндей заңсыз қызметтер орын алуда. Пирамида және бұлдамайна жарнамалары көп кездесуде. Бұл бағытта біздің агенттікпен цифрлық даму инновациялар министрлігімен бірлесе атқарылған жұмыстар нәтижесінде заңсыз веб сайттарды және парақшаларды бұғаттау мүмкіндігі берілген. Бұл заңсыз ойын бизнесі және қаржылық пирамида саласында. Келесі слайд. Бұл мүмкіндік бізге кибернадзор жүйесі арқылы жүзеге асырылады. Осы жұмыс нәтижесінде жыл басынан бізбен 450-ден астам қаржылық пирамида жарнамалайтын веб сайттар және әлеуметтік желілердегі парақшалар бұғатталды. WhatsApp және Telegram жүйелерінде 10 группа жабылды. Аталған бағытта жұмыстар жалғасуда. Бұл бізге берілген негізінде үлкен мүмкіндік, яғни интернет жүйесінде қаржылық пирамидалар туралы ақпарат анықталған жағдайда біз онлайн режимде тосқауыл, яғни блокировка қоя аламыз. Бұл бағытта сіздерде де егер ақпарат болған жағдайда бізге жолдауға мүмкіндік бар. Дереу шешім қабылданатын болады. Осы жұмыстардың нәтижесінде қаржы пирамидалардың саны және қылмыстық істер саны бүгінде төмендеу тенденциясы бар. Атап айтқанда 3-4 жыл алдын қаржы пирамидалар ішкі істер департаменті, министрлігі, қаржылық мониторинг агенттігі бірлесе тергеу жүргізетін болса, қазіргі таңда тек қана бұл істер агенттік тергеу жүргізеді. Келесі слайд 3-те көрсетіп отырмын сіздерге. Мысалға 2022 жылы біздің экономикалық тергеу тексеру департаментімен 21 іс тергелген болса, ал департамент полицияда 10 іс болған. 2023 жылы біздің департаментте 5 іс, ДВД-да 5 іс. 300. 2024 жылы бізбен, бағана айтып өткендей, 3 қылмыстық іс тергелуде. Департамент полицияда бүгінгі таңда ондай істер жоқ. Тек қана біздің агенттік қаржы пирамидалар бойынша тергеу жүргізеді қазіргі таңда. Сонымен қатар қаржылық мониторинг агенттігінің ресми веб сайтында қаржылық пирамидалар тізімі бүгінгі таңда қандай қаржылық пирамидалар бойынша қылмыстық істер тергеліп жатқаны және компаниялардың атаулары жарияланған. Кез келген тұлғаға аталған қолжетімділік бар. Бұл gov.kz сайтына өздерін білесіздер. Одан бөлек Telegram желісінде бүгін таңда байқа пирамида, AFM Insider ботар жұмыс жасайды. Олармен кез келген тұлға белгілі бір жобаға ақша салудан алдын, оның қаржылық пирамида белгілері бар жоқтығын тексеру мүмкіндігі бар. Мысалға, сізді қызықтырушылық тудырып отырған компанияның бизнес сәйкестендіру номерін енгізесіз, яғни BIN. Онлайн түрде сұрау тексеріліп, егер де компанияда қаржылық пирамидалық белгілері немесе қылмыстық істер тіркелген болса, сізге тиісті хабарлама келеді. Қаржылық пирамидалардың құрбаны болмаудың негізгі жолы бұл тұрғындардың қаржылық сауаттылығын арттыру. Аталған бағытта бізбен білім және ғылым министрлігімен бірлесе 2022 жылдан бастап
қаржылы сауаттылықты көтеру мақсатында жоғары және орта білім беру мекемелерінің білім алушыларына алғашқы қаржылы сауаттылық негіздері сабақтар жүргізілді. Келесі слайд. Атап айтқанда, қала аумағында 9-11 сынып оқушылары арасында ұзақтығы 15-20 минуттық қаржылық қауіпсіздік негіздері атты оқу ақпараттану сабақтары 86 мектепте жүргізілді. Қамтылған оқушылар саны 18 мыңнан асады. Аталған жұмыстар өзінің оң әсерін беруде, әр оқушылар мен мұғалімдер арасында қызу талқыланып, белсенді қызығушылық бар екенін көрсетті. Осыған байланысты осы жылы қаржылық қауіпсіздік негіздері сабақтарын жекеменшік мектептерде өткізу жоспарда бар. Одан бөлек осы жылдың 4-ші маусым күні агенттік ұйымдастыруымен мәдениет және ақпарат министрлігі және алаяқ.нет республикалық жастар қозғалысы қолдауымен Афрейм онлайн деген үлкен іс-шара өткізілді. Іс-шараның мақсаты қаржы пирамидаларымен күрес, әлеуметтік желідегі тәртіп, интернет алаяқтықпен күрес тақырыбында эксперттер қатысуымен үлкен жиналыс болды. Қаламызда аталған іс-шараға екі университеттің 200-ден астам белсенді студенттері, әкімдік қызметкерлері және құқық қорғау органдары 2 миллионнан астам оқырмандары бар 8 блогер шақыртылып тікелей эфир жүргізілді. Келесі слайд. Осы жылы түсіндіру жұмыстары тікелей департамент басшылығының бақылауына алынып, қалада орналасқан 4 жоғары оқу орнында студенттермен кездесулер өткізілді. Азаматтардың ақшалай қаражаты мен мүлкін заңсыз иелену мақсатында құрылған қаржы пирамидалары соңғы жылдары кең таралған қылмыс түріне жатады. Қаржы пирамидаларының көбеюіне жәбірленушілер санының күрт өсуі әсер етті. Ал олардан келген жалпы залалдың мөлшері миллиардтарды құрады. Бүгінде 31 мыңнан астам қазақстандық азамат қаржы пирамидаларының құрбаны болды. Шығын көлемі 54 миллион теңгеден асып түседі, дейді Ішкі істер министрлігі. Кездесулер барысында қаржылы сауаттылық пирамидалар негізгі белгілері, жаңа превентивті іс-шаралар туралы семинар сабақтар өткізілді. Сонымен қатар қала тұрғындары көп шоғырланған орындарда, көшелерде абайлаңыз қаржылық пирамида атты түсіндірме баннерлер ілінді. Одан бөлек жол бойында орналасқан 10-нан астам LED экранда бейнероликтер жарияланды. Қала аумағындағы ойын сауда үйлерінде, кинотеатрларда, халыққа қызмет көрсету орталықтарында, екінші деңгейлі банктерде, автобустарда қаржылық пирамидалардың алдын алу мақсатында бейнероликтер көрсетілді. Аталған жұмысты ары қарай жалғастыру мақсатында бізбен қаланың ішкі саясат басқармасы арқылы тиісті дәрежедегі қысқа метражды фильм түсірсек, оны әрбір кинотеатрға жолдап, киносеанс басталар алдын көрермендерге көрсету ұсынылады. Бұл жұмыс алдыңғы жылы жүргізілді, алайда тек қана 1-2 кинотеатр бізге атсалысқан, себебі киносеанс уақыты білесіздер ақылы, эфирде уақыт жоқ, жекеменшік деген сылтаулармен көрсетілген. Алайда халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты міндет болып тұрғанда ақша мәселесін көтеру орынсыз деп санаймыз. Осы жерде тағы бір ұсыныс ретінде халық көп жиналып жатқан бүгін таңда қажымұқан стадионындағы экранды ауыстырып орнына заманауи экранды үзіліс кезінде матч басында халыққа қаржы пирамидасы, лудомания және тағы басқа зиянды туралы бейнероликтер жариялау ұсынылды. Бұл ұсынысымыз акиматтың бүгін таңда қолдау тауып отыр. Себебі профилактиканың ең тиімді жолы бұл халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру, түсіндіру жұмыстарын жүргізу және насихаттау. Сонымен қатар біздің департаменттің бастамасымен Қазақстан Республикасы мұсылмандар діни басқармасының ұсыныс хат қолданып, жұма намазы кезінде осы қаржылық пирамида зияны туралы уағыз айту мәселесі қолдау тапқан. Нәтижесінде өткен жылдың қараша айында бүкіл республика мешіттерінде осы тақырып бойынша имамдармен түсіндірме насихаттау жұмыстары жүргізілді. Осы жұмысты ары қарай жалғастыру мақсатында қаламыздың дін істері басқармасы арқылы қала имамдарының қаржылық сауаттылығын арттыру үшін бізбен оларға семинар өткізсек, содан соң имамдар мешіттерде алған білімін халыққа жеткізсе деген ұсынысымыз болды. Ол да бұл әкіммен қолдау тапқан. Сонымен қатар қаржы пирамидаларының зияны туралы олардың құрбаны болмау үшін қаладағы зиялы қауым, танымал тұлғалар, белгілі спортсмендер, блогерлер арқылы әлеуметтік желілерде, оның ішінде бүгінгі таңда дамып отырған TikTok, Instagram арқылы халық назарына түсіндірме бейнежазбаларын жасауды маңызды деп санаймыз. Бүгінгі таңда қаржылық пирамидаларды жарнамалауға қылмыстық жауапкершілік қарастырылғанын айтып өткен жөн. Атап айтқанда 2022 жылдың 12 шілдесі күні қылмыстық кодекстің 217 бабының бірінші тармақшасы енгізілді. Яғни қаржылық пирамидаларды жарнамалау, яғни айтарлықтай залал келтіре отырып ақпаратты жария түрде немесе бұқаралық ақпарат құралдары немесе электрондық ақпарат ресурстарын пайдалана отырып адамдарды оған тартуға алып келген жеке және тікелей тарату бұл қылмыс болып табылған. Сонымен қатар мүлкі тәркіленіп 2000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерде айыппұлдан бастап 4 жылға дейін мерзімге бас бостандығын шектеуге не сол мерзімде бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған.
Бұл мәселенде біздің қалада блогерлер жарнама жасап жүрген тұлғалар назарына жеткізу қажет деп санаймыз. Себебі мұндай деректер бізде жоқ емес. Айқын мысал ретінде өздеріңіз білесіздер, Алматы қаласында белгілі байнерлер осы қылмысты жасаған үшін 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Баяндамамды қорытындылай келе, келесі ұсыныстарды енгіземіз. Ішкі саясат басқармасы арқылы бейнероликтер, қысқа метражды кино түсіру, ары қарай бағана айтып өткендей кинотеатрда әрбір кино басталар алдын сол бейнероликтер жариялау. Қала аумағында ішкі саясат басқармасы арқылы қаржы пирамидасы бойынша билборд санын арттыру. Дін істері басқармасы арқылы лудомания, қаржылық пирамида, алкоголь өнімдерінің зияны туралы мешіттерде халық назарын үнемі жеткізу. Білім басқармасы арқылы қаржылық сауаттылық бойынша мектеп оқушылар арасында олимпиада өткізіп, жүлделі орын алған оқушылардың ынталандыру жоспарымызда бар. Өңірлік бұқаралық ақпарат құралы арқылы байқа пирамида, АФА инсайдер, телеграм боттарының мүмкіндіктерін кеңінен таратып, халыққа жеткізу және түсіндіру. Алдағы уақытта да қаламыздың дамуына және өркендеуіне барлығымыз жұмыла үлес қосамыз деген ойымыз бар. Барлықтарыңызға алғысымызды білдіреміз, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Рахмет. Құрметті әріптестер, Гүлдан Сан, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.